Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Қарағандыда сиыр еті бірден 400 теңгеге қымбаттап кетті. Енді оның құны жылқы етімен бірдей. Мұның себебі неде? Ғаламтор арқылы жалған дүкен ашып, жұртты тақырға отырғызатын алаяқтардың саны көбеюде. Қатты соққан бораннан Бұқар Жырау аудандық мешітінің ауласында Алла жазуы пайда болды. Табиғи құбылысқа жергілікті жамағат таң қалуда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда сиыр еті қымбаттап кетті. Бүгінде шаһарымыздың базарларында келісі 2000 теңгеден сатылып жатыр. Зеңгі баба тұқымының құны жылқымен теңесуінің себебі неде? Еттің бағасы алдағы уақытта түседі ме? Әлде осы баға тұрақты қалады ма? Тілшіміз сұрастырып көрді. Смағұлова Бақытгүл ет базарының тұрақты сатып алушысы. Зейнеткер үшін мұндағы бағаның тағы көтерілгені тосын сый болып тұр. Онсыз да артық саудаға жете бермейтін зейнетақысының басым бөлігі ет сатып алуға жұмсалатынын айтады. Сатып алмасқа амал жоқ. Отбасы мүшелері етті жақсы көргендіктен қымбат болса да сатып алуға тура келеді, дейді қала тұрғыны. Дорожает, потому что закуп дорогой. Но самое главное, сейчас все дорожает же. Ну что у нас пенсия? Ну что ж теперь делаешь? Ну жить же надо, кушать надо. Бүгінде қаламызда сиыр еті қымбаттап кеткен, бағасы жылқы етімен бірдей. Келісі 2000 теңгеден сатылып жатыр. Делдалдар мұны ауа райының қолайсыздығынан соңғы күндері ауыл шаруаларының қалаға ет жеткізе алмай жатқандығымен түсіндірді. Дегенмен жол ашылғаннан кейін бағаның қайта түсетінінде күмәнді болып отыр. Қымбатшылықтың кесірінен шаруада сатушы да бағаны көтеруді көздеген. Еттің құны көпшілікті қуанта қоймаса керек, базарда сауда да жүрмей тұр. Мұны кісіде жоқ. Біз мысалы 1500-нан алған бағамызға қаншадан сатуымыз керек? Елде қазір ондай ақша жоқ. Елдер енді бір етпен ғана отырмайды ғой. Басқа да нелері бар. Енді білмеймін енді. Ауылдың жағдайын ойлау керек дейді. Ойлап атқан ешкім жоқ. Арғарай күн көрісі қалай болатынын ол бір Құдай біледі. Ал Қарағанды облыстық ауыл шаруашылық басқармасының мамандары еттің қымбаттауын жоққа шығарып отыр. Мекеме қызметкерлері сиыр етін 2000 теңгеден сатылып жатқандығын бізден естіді. Басқарма басшысының орынбасары Сырым Бошпанов бағаның өсуі делдалдардың қолдан жасап отырған ісі екендігін айтады. Қазіргі кезде мынау базарларға барсаңыз, кейбір дүкендерде 1600 теңгеге шейін, 1800 теңгеден мен асқан өзім 2000 теңгені өз басым көрген де жоқпын, естіген де жоқпын. Әрине, кейбір бірен-сарандар болған шығар, бұл әр кәсіпкер өзінің бағасын қояды. Ал бүгінгі кезде тұтынушы да, малды өсіруші де ұтылып отыр. Малдың өсіруші сатқан бағасы 1150 теңге болса, тұтынушы жаңа 1600 теңгенің арты ортасында жаңа делдалдардың көріп отқан пайдасы. Сырым Бошпанов қаңтар айында ауа райының қолайсыздығынан етке сұранысы артып, бағасы қымбаттағанын растады. Алайда бұл жолғы өсімге негіз жоқ сөзінше. Енді бағаны себепсіз көтеріп жібергендерді жауапты мекеме мамандары жазаға тартуы тиіс, дейді. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кабель ұрлығы көбейіп кетті. Қарағандыда жыл басынан бері телекоммуникациялық желі кабельдерін ұрлаудың 4 фактісі тіркелген. Соның бірі бүгін түнде ғана орын алып отыр. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Ақпанның 21-нен 22-сіне қараған түні Пришахтинскідегі Узинка елді мекенінде желілік кабель ұрлау оқиғасы орын алды. Ұрылар бағанаға тартылған кабельдің 150 метрін кесіп әкеткен. Кесірінен автомобильная көшесіндегі 50 абонент байланыссыз қалды. Ең өкініштісі сол, бұл ағымдағы жылы аталмыш көше бойында орын алған дәл осындай екінші жағдай. Жергілікті желілерге техникалық қызмет көрсету орталығының мамандары қайта қалпына келтіру жұмыстарының оңайға соқпайтынын айтады. Бізде енді бәрі оперативность қой енді. Таңертеңнен бастап уже жігіттер жұмыс істеп жатыр. Енді болған 150 метр кабель қазір ілінеді. Екі жағынан жаңағы әр сым звондалып тексеріледі. Содан кейін барып муфты бойынша екеуі қосылады екі жақтан. Осы түнде орын алған кабель ұрлығынан бөлек жыл басынан бері тағы сондай 3 оқиға тіркелген. Шығын көлемі 300 мың теңгені құрап, 266 абонент телекоммуникациялық қызметсіз қалған. Мұндай жағдай жыл сайын көбеймесе азаймай тұр. Мәселен, Қарағанды қаласы бойынша 2015 жылы 3 оқиға тіркелсе, 2016 жылы бұл көрсеткіш 9-ға жеткен. Облыс бойынша кабель ұрлығы 2015 жылы небәрі 5 болса, 2016 жылы 61 оқиға тіркелген. Кабель ұрлығы жиі алатын жерлерде аз емес көрінеді. Бұл ұрлық көп болатын жер бізде Теміртау қаласы,
Қарағандыда Майқұдық ауданында Теміртау Жезқазған қаласында Сатпаев қаласында көп ұрлық болады. Кабель ұрлығын кәсіп қылып, ұрлықтың бұл түрімен айналысатындар келтірген шығындарына қарай Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша жазаға тартылады. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 4-ші тармағы бұл аса ірі мөлшерде ұрлық жасаған жасалу болып табылады. Бұл бап бойынша жаңағы ұрлық жасап қолға түскен азаматтар 5 жылдан 10 жылға дейін дүние мүлкін тәркілеумен бас бостандығынан айыру көзделген. Қазіргі таңда Қарағанды облысы бойынша кабель ұрлығы ғана емес, қалта ұрлығы мен пәтерден тонау қылмыстары да жиіленіп тұр. Облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері Қарағанды облысының тұрғындарына ескертеді, егер де қоғамдық көлікте немесе өздерінің пәтерлерінде өздерінің құнды заттарына аса жауапкершілікпен қарап, егер бұнда ұрлық фактісі болған жағдайда бірден жаңағы өзінің тұрғылықты жерлері бойынша ішкі істер бөліміне немесе 102 телефондарына хабарласуларын сұрайды. Ал Қарағанды облыстық телекоммуникация дирекциясының мамандары байланыс желілерін ұрлау фактілерінің куәсі болған жағдайда 160 немесе 165 телефон нөмірлеріне хабарласуға болатынын ескертеді. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ғаламтор арқылы жалған дүкен ашып, арзан бағалы тауар сатып жұртты тақырға отырғызатын алаяқтардың да саны көбейіп келеді. Сан соғып қалған қарағандылықтардың бірі Валерия Абишева интернет алаяққа 120 мың теңге жіберіп алданған. Қазіргі кезде қылмыскер іздестірілу үстінде. Оқиғаның мән-жайы келесі бейне материалда. Валерия Абишева есімді қарағандылық ғаламтор арқылы киімге бірнеше рет тапсырыс берген. Осыған дейін онлайн алаяқтардың арбауына түскен емес. Инста сатушыға бұл жолы да сеніп, әдетінше Киви әмиянына ақша аударған. Ақыры ақшасыз да, тауарсыз да қалды. Выслала сначала 60 тысяч. Вот, потом они написали, что алдымен 60 мың теңге жібердім, сосын олар тапсырысым келмеді деп, қалған сомасын жіберуімді өтінді. Тағы да 60 мың жібердім. Сәнді тонға тапсырыс берген едім, 5 күн күттім оны. Күмәнім пайда болғанда звандадым сатушыға. 2 күннен кейін оның телефоны мүлде мөшірулі болды. Инстаграм парақшадағы жеке хатқа да жауап бермеді. Инстаграмдағы аккаунт сәнді әрі арзан деп аталады. Қазіргі кезде парақша жабық, жаңа жазушыларды қабылдамайды. Қарағандылық Валерия киімнің бәрі қолда, қайсың алсаң да тез арада келеді деген ұтымды жағына әрі арзан бағасына қызықса керек. Сатушының сендіргені бойынша дүкен Степногорск қаласында орналасқан. Ну, опять же, после того, как я поняла, что уже что-то не то, мы начали выяснять этот магазин. Ақшамды алаяққа жібергенімді сезе бастаған кезде сол дүкен туралы ақпарат іздей бастадым. Степногорск қаласында Весна деп аталатын дүкен бар, алайда ол жерде киім емес, азық-түлік сатылатынын білдім. Сұрақсыз сол жалған дүкен ашқандардан бөлек, онкологиялық аурулармен ауыратын балаларға қайырымдылық ретінде ақша жинайтын алаяқтар да баршылық. Құқық қорғау органдары қызметкерлері алаяқ ұсталған күнінде қылмыстық іс бойынша жауап беретінін және ақшаны біреуге ойланбастан аударуға болмайтынын ескертеді. 634 алаяқтық фактісі тіркелген. Оның бүгінгі таңда жартысынан көбі десек те болады. Қазіргі уақытта ішкі істер органдарында 320 алаяқтық фактісі қалды. Қалғаны жаңағы жоғарыда айтқан 634-тің жартысы өндіріспен аяқталып, сотқа жолданды. Енді оның ішінде интернет алаяқтары әлі кездескен жоқ. Келе бермейді және ондай алданып қалғандар біз полиция қызметкерлеріне арызданып, шағымданып келе бермейді. Негізі арыздану керек бірден. Негізі егер алаяқтардың арбауына түсіп қалса, бірден өзінің тұрғылықты жері бойынша аумақтық ішкі істер бөліміне немесе 102 телефонына хабарласулары керек. Алаяқтардың соңынан түсу оңай емес әрине. Сондықтан интернет арқылы тапсырыс бергенде аса қырағылық танытқан жөн. Алдымен тауардың келгенін күтіп, қолыңызға тиген соңғы ақшасын аудару керек. Анна Шалқырбек, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау аудандық мешітінің ауласында қалың қардың бетінде Алла деген жазу пайда болды. Жазу араб тілінде жазылған. Аудандық мешіт қызметкерлерінің пікірінше, жазу адам қолымен жазылмаған. Табиғи құбылыс. Тұрғындар бұл жазуды көріп таңғалуда.
Қардың бетіндегі өрнек боранның алғашқы күндері ақпанның 20-сы күні кешке немесе түнде болуы мүмкін. Халық бұл құбылысты ақпанның 21-і күні таңертең таң намазына барғанда көрген. Жазу қарға түскеннен кейін 2 күн қатарынан боран болыпты. Алайда бүгінде ол жазба сол күйінде қалып қойған. Жазудың биіктігі шамамен 50-60 сантиметр, ұзындығы 1,5 метрдей екен. Облыстық мешіттің бас имамының айтуынша, бұл жағдай бірінші рет кездесіп отырған жоқ. Бұған дейін Саран қаласында жұмыртқада Алла деген таңбаның басылғанын көрген адамдар бар. Сондай-ақ егінді бұлақта қарғаның Алла деп айқайлағанын да көпшілік естіген. Осыған ұқсас оқиға елімізде жаңа туған қозыда көкөністерде кездессе, америкалық ғалымдар араның ұясында пайда болған жазуды көріп зерттеген екен. Аталмыш құбылыстар бір Алланың құдіретін адамдарға дәлелдеу үшін түсіп тұрады дейді имамдар. Адам баласының жүрегінде белгілі бір градуспенен жаңағы бұрышпенен егер де жүрегі былай ашылған болса, ортасында тамырларменен Аллах деген сөзді оқуға болады екен. Кешегі жағдайда қардың үстінде аппанық кәдімгі Құранның бетіндегідей қылып Аллах деп жаңағыдай өрнек түскен, ол өрнекті әлбетте бәрі арнайына барып қараған кезде ешқандай адам баспаған, тек қана қардан бораннан кейінгі жатқан жаңағы сөз болып шықты. Бұның бәрі тағы да айтайын, Алла Тағаланың бұл өзінің бір құдірет күші, Алла Тағала өзі бізге сондай ақиқатты бізге жеткізуші. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Теміртаулықтар тағы да жылусыз қалды. ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі екінші жылу электр орталығында кезекті апат орын алды. Бұл жолы жылу орталығында өрт шыққан. Атап айтсақ, екінші жылу электр орталығында 4-ші турбо генератордың оқшауланған бөлігі тұтанған. Жұмыскерлер жедел әрекет етіп қызыл жалынды дереу сөндіргенімен турбиналар уақытша істен шыққан. Тұрғындар сол себепті де жылусыз қалып отыр. Еске сала кетсек, 2 күн бұрын облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков нөмірі 2-ші жылу электр орталығын басқа бір жауапты компанияның меншігіне беретіндігін айтқан болатын. Оның себебі жылу маусымы басталғалы бері жылу қазандықтарында 18 апат орын алып, кесірінен тұрғындар қыс бойы тоңып шықты. Ақтаста жасанды алмаз тастарын сатамыз деп адам өліміне жеткізген қылмыстық іс бойынша сот үкімі шықты. Үкімді аудандық мамандандырылған сот бекітті. Айыпталушылар бірнеше бап бойынша тағылған айыпты мойындаған. Үшеуіне қатаң режимде 12-ден 17 жылға дейін бас бостандығынан айыруға шешім шығарылды. Ал жасанды тастарды сатып алушылар 3 жылға сотталды. Еске сала кетсек, жалған алмазды саудалаушылар өзара келіспей, бір адам жарақаттанып, тағы бір адам қаза тапқан болатын. Өткен жылдың басында жасанды алмаз тастарының саудасы қайғылы оқиғамен аяқталып, 4 адамға қылмыстық іс қозғалған. Айыпталушының бірі өзінің танысынан бағалы тасты сатып алып, орнына 3-1 автокөлігін берген. Алыс-берістен кейін ол бағалы тас дегеннің жалған екенін бірақ білген. Екі ортадағы келісімнен соң алыпсатар 2 көлікті қайтарып беріпті. Ал 3-ші көліктің $5,000 сатылып кеткен, екінші жақ ескерген. Дегенмен ақша 3-ші адамда екен кездейсоқ біліп қалыпты. Нәтижесінде екі жақ топпен кездесіп, атыс болған екен. Айыпталушы Тоқтарбаев қылмыстық ойын жүзеге асырмақ болып, басқа да адамдардың өміріне қауіп төндіретінін ескермей, Хасановты көзден пистолетпен бірнеше рет атып жіберген. Алайда Хасанов оқ толық тимей қашып үлгерген. Болған оқиғадан соң жарақаттанған адам полицияға шағымданған. Ол өзінің кінәсін мойындап, қаза болған жігіттің ата-анасынан кешірім сұрапты. Жасанды тасты сатып алған екі адам соңғы мерзімге дейін кінәлерін мойындамады. Олар соттан өздерін ақтап алуды талап еткен. Судья айыпкерлерге жаза тағайындады. Соңғы шешім бойынша Тоқтарбаев, Әміров, Абдулевичтер түрмеде қатаң режимде жазасын өтесін. Қылмыстық істің 58-ші бабы 4-ші тармағы бойынша Мейрам Смағұлов 12 жылға қатаң режимде жазасын өтесін. Жалған алмазды біліп тұрып сатып алушылар 3 жылға сотталды. Сондай-ақ алаяқтардың кесірінен алданған жәбірленуші моральдық және материалдық тұрғыдан 400 мың әрі 1,5 миллион теңге көлемінде өндіріп алатын болды. Ал әзірге сот шешімі толық күшіне енген жоқ. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласы мен Ақтау кентінің әкімдері жауапқа тартылуы мүмкін. Шахан қалашығында болған апаттан кейін автономды қазандықтарды тексеру шараларының қорытындысы осыған саяды.
Себебі Ақтау кентіндегі 17 қазандықта өртке қарсы талаптар мен тазалық нормалары сақталмаған. От жағатын бөлмелерде тез тұтанғыш заттар мен көмір қатар орналасқан екен. Сондай-ақ жеке қазандықтарда жұмыс істейтін 50 адамның жартысы арнайы дайындықтан өтпеген, тіпті кейбірімен еңбек шарты да жасалмапты. Бұл заң бұзушылықтардың барлығы прокуратураның жүргізген тексеріс жұмыстарынан кейін мәлім болып отыр. Жалпы Ақтау кенті бойынша жеке қазандықтар 8 көпқабатты үйлер мен 9 бюджеттік мекемелерге жылу береді екен. Тексеріс нәтижелеріне сәйкес жылыту жүйелерін қолдану үшін берілген жер телімдері заңды түрде рәсімделмеген. Құзырлы органдар тексеріс қорытындыларын саралай отырып, қазандықтарды қарауды пәтер иелері кооперативтерінің қарамағына беру мәселесі жөнінде ұсыныс жасап отыр. Сондай-ақ қала прокуратурасы Теміртау қаласы әкімінің аппаратына қадағалау актісін енгізді. Журналистерге арнайы мәлімдеме жасаған аға прокурор Рустам Тәнішбеков аталған заңбұзушылықтар Шахан кентінде болған қайғылы апаттың қайталануына әкеліп соғуы мүмкін дейді. Тексеріс қорытындысы негізінде Теміртау қаласы әкіміне пайымдау актісі енгізілген болатын. Ол акті әлі қаралуда. Сонымен қатар прокуратура прокурордың басшылығымен жұмыс тобы құрылайын деп отыр. Жұмыс тобы осы Ақтау кентіндегі жеке қазандықтардың табылған бұзушылықтарды жоюға бағытталған. Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырайық. Қарағанды облысында жеңіл атлетиканың федерациясы құрылды. Мұндай шешім аталмыш спорт басшыларының кезекті жиынында қабылданды. Жаңадан құрылған федерацияның басшысы болып Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев тағайындалды. Аймақ басшысының бірінші орынбасары осындай үлкен сенім артқандар үшін бәріне алғысын білдірді. Сонымен қатар Асылбек Дүйсебаев алдағы уақытта аймағымызда жеңіл атлетиканы дамыту үшін жасалатын жұмыстар жайында да айтып өтті. Соның бірі соңғы 10 жыл бойы жөндеу көрмеген жеңіл атлетика кешеніне жөндеу жұмыстарын жүргізу. Федерацияның негізгі алдына қойған мақсаты облысымызда аталмыш спорт түрін дамытып, 2020 жылы өтетін олимпиада ойындарына да жақсы нәтиже көрсету. Әрине, барлықтарыңызға алғысымды айтамын. Біз осы жеңіл атлетиканың кәсіпқой маманы емеспіз. Біз тек қолдау көрсете аламыз. Облысымызда осы спорт түрін жақсы дамуына үлес қосамыз. Біздің алдымызда тұрған ең үлкен мақсатымыз келесі олимпиада ойындарында жақсы нәтиже көрсету. Қаламызда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 28 жыл толуына арналған бокстан республикалық турнир өтуде. Былғары қолғап шеберлерінің додасына 160-ға жуық спортшы қатысуда. Турнир 4 күнге созылады. Спорттық шараның құрметті қонақтары ретінде ауған соғысының ардагерлері мен еліміздің танымал спорт саңлақтары шақыртылған. Бекзат Талғат арқа жерінде өтіп жатқан турнирге Қостанай қаласынан келіп отыр. Жеңіліссіз жеңіс болмайды деген жасөспірім былғары қолғапты қолына алған 6 жылда жақсы да жаман да өнер көрсеткен кездері болғандығын айтады. Аталмыш додаға бір ай уақыт дайындалған спортшының бұл жолы жеңістен үміті көп. Бокспен 10 жасынан бастап Қостанай қаласының Сұлтан клубынан бастадым. 6 жылдың ішінде осы кандидат мастерспорта деген неге ие болған. Жеңілістер де болды, жеңіліссіз жеңіс болмайды. Аталмыш турнир жауынгер интернационалистердің құрметіне ұйымдастырылғандықтан ауған соғысының ардагерлері спорт мекемесінің құрметті қонағы ретінде шақырылған. Амангелді Жантасов, облыстық қарулы күштер ардагерлері кеңесінің төрағасы. Өзі де осы күнге дейін әртүрлі спорт шараларының өтуіне мұрындық болып жүрген зейнеттегі полковник аймағымызда бокс деңгейінің өскеніне қуанатындығын білдірді. Осыдан 5 жыл бұрын осы Қарағанды облысының ішінде ғана басталып, кішкентай ғана турнир болатын да, енді міне соның деңгейі көтеріліп, Қазақстанның әр түкпірінен келіп, бүгін міне осы республикалық турнирге айналды. Ауған ардагерлерінің турнирі биыл 6-шы мәрте өткізіліп отыр. Жыл сайын додаға қатысушылардың саны артып келеді. Осы жолы жарысқа қатысуға тілек білдірушілердің саны көп болғандықтан спортшыларды екі топқа бөліп тастауға тура келген. Жарыстың деңгейі көтерілгендіктен аталмыш турнир алдағы уақытта республикалық бокс жарыстарының жоспарына енгізіліп, дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын болады. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жеңімпазға лайықты марапат. Шаһарымызда самбо федерациясының жүлдесіне арналған турнир жалауын көтерді.
Жарыстың ашылу салтанатында әлем чемпионы Бейімбет Қанжановқа темір тұлпар сыйға тартылды. Республика мықтыларының басы қосылған дода жайында толығырақ тілшіміз баяндайды. Біздің жерлесіміз Қанжанов Бейімбетке автокөлік. Міне осылайша қазақ спортына еңбегі сіңген Бейімбет Қанжановқа Hyundai Accent автокөлігінің кілті табыс етілді. Айтып өтер болсақ, Бейімбет самбомен 10 жасынан бастап айналысып келеді. 52 келі салмақта өнер көрсететін ол жастар арасында Азия және әлем чемпионы. Айтып кетер болсақ, Мароккодағы Касабланка қаласында өткен әлем чемпионатында Бейімбет топ жарып чемпион атанған еді. Спортшы бағалы сыйлық жасаған үшін федерация басшылығына алғысын жеткізді. Ол кісілерге айтар алғысымыз шексіз. Енді бұл енді ол кісілердің берген соңғы сыйлығы деп ойламаймыз. Әлі бұдан да үлкен сыйлықтар береді деген үміттеміз. Өзіміз артымыздан өсіп келе жатқан көптеген бауырларымыз бар. Олар енді Құдай қаласа бізден де асады деген ойдамыз. Енді артынан өсіп келе жатқан бауырларымызға сәттілік. Қаламызда жалауын көтерген бұл турнирге республика бойынша 4 облыс пен 2 қаладан жиналған 200-ге жуық спортшы қатысуда. Ерлер мен әйелдер арасында өткен самбо мен әскери самбодан спортшылар 27 салмақ дәрежесінде бақ сынасады. Осы федерация жүлдесі үшін өтіп жатқан додада сынға түскендердің қатарында әлемдік және халықаралық деңгейде өнер көрсетіп жүрген спортшылар да бар. Турнир болғаннан кейін бұл алда болатын жаңағы Ақтөбедегі Қазақстан Республикасының чемпионатының алдындағы жаңа байқау ретінде есептеледі. Оның үстіне одан кейін әрі қарай жаңағы әлем кубогының сайыстары басталады әртүрлі деңгейдегі. Соның алдындағы байқау ғой. Самбо федерациясының жүлдесін сарапқа салған бұл дода 2 күнге жалғасатын болады. Аталмыш турнирде үздік деп танылған оғландар наурыз айында Ақтөбе қаласында өтетін ел чемпионатына іріктелініп алынады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.